здесь 12 человек еще ниже, хорошо? 400-ге жуық студент Желтоқсан көшесінің бойында Абай даңғылынан бастап Гоголь көшесіне дейін қолдарына екі тілде құттықтау сөз жазылған плакат ұстап тұрды. Оларды ешкім осында алып кеп қоп болған жоқ. Өздері жабыз, мына әлеуметтік жүйелер арқылы шақырған болатын, сол бәрі өздері келді. Біз бірінші рет өткізіп отырмыз, енді осындай әрине жиі өткізетін боламыз. Шараның мақсаты қала тұрғындарына біз үшін ең асыл жан, аналарды атаулы мерекемен құттықтаудың аса маңызды екендігін еске салу. Мұндай мерекені бір күн емес, мың күн тойласақ та артық етпейді. Жиналған жастар мереке иелеріне өз тілектерін жолдады. Бүкіл әлемдік әйел аналарымызды, қыздарымызды, ата, апа, әжелерімізді келе жатқан осы 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға денсаулық, бақыт, өмірлеріңізге тек қана шаттық пен күлкі болсын. Денсаулық, асық-ашқан зор, бақыт тілеймін. Қадірлі аналарымызды, тәтелерімізді бәрін осы 8 наурыз мерекесімен құттықтау мақсатында осылай бәрі ешқашан аналарын ұмытпасын деп осылай көше басында тұрмыз. Аналарды құттықтау, олардың көңілін көтеру әрқашанда ұмытылмай, бір күнмен шектелмесе деген ниет бар. Себебі әйел бір қолы бесікті тебіретсе, екінші қолы әлем тұтқасында емес пе? Перизат Көмекбайқызы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.